Сәлем достар, сіздермен бірге мен Нурик. Бүгін мен сіздерге Бивен фильмін толықтай қысқаша айтып беретін боламын. Достар, видеоны көрмес бұрын дәл қазір лайк басып тіркелуді ұмытпаңыз. Және де дәл қазір паузаға басып комментке топ 3 ең қатты ұнайтын фильмдеріңізбен бөлісе кетіңіз. Мұртты Уоллес және оның томпақ досы Тедди телевизорда подкаст жүргізеді. Олар мұнда интернетте болып жатқан түрлі күлкілі оқиғалар туралы ойларымен бөлісіп әзілдейді. Бір күні Тедди Уоллеске тіркелушіден келген бір видеоны көрсетеді. Видеода бір жігіт катанамен ойнап жүріп байқаусызда аяғын кесіп алады. Видеоны көре салып Уоллеске керемет бір идея келеді. Ол контент үшін әлгі балаға барып интервью алғысы келеді. Әлгі аяқсыз қалған самурай Канада елінде тұрады екен. Мұртты жігіт билетке $500 құртып Канадаға ұшады. Уоллеспен бірге қызы Элисон да барғысы келеді, бірақ та мұртты жігітке одан еш пайда жоқ. Тедди де бірге барайын десе ұшақтан қорқады екен. Осылайша Уоллес досы мен қызын Лос-Анджелеске тастап, жалғыз өзі жолға шығады. Канадаға ұшып келсе, әлгі самурай қайтыс болып кеткен екен. Уоллестің настроениесі түсіп кетті. Не істерін білмей қалған ол жақын жердегі бір барға кіріп Теддиге соғып жағдайды түсіндіреді. Бірнеше бөтелкеден соң Уоллес әжетханаға келеді. Бұл жерден ол бір хабарландыруды оқып қалады. Қағазда: егер сен маған өзіңнің қызықты оқиғаларыңды айтып көңілімді көтеретін болсаң, сені бір түнге үйімде тегін қондырамын деп жазылған екен. Біздің Уоллеске де керегі осы еді. Ол әлгі адаммен телефон арқылы сөйлесіп, мекен жайды біліп алып, бірден жолға шығады. Жолда ол дүкенге кіріп, пластик стаканға толтырып соқ құйдырып алады. Ол сатушыларға келіп, әлгі адам айтқан үйдің қай бағытта екенін сұрайды. Уақыт өте келе Уоллес әлгі үйді табады. Үй шетте орналасқан. Әлгі хабарландыруды іліп кеткен осы шал екен. Ол үйде жалғыз тұрады, және де арбасына қарап инвалид екенін білеміз. Уоллес шай ішіп отырып, шалдың жас кезіндегі оқиғаларын тыңдайды. Мұртты жігіт әзілдеп шалдың сөзін қайта-қайта бөле берді, бірақ та шалға бәрібір. Ол тоқтаусыздан балалық шағындағы оқиғаларын айтып береді. Сөзіне сенсек, оның ата-анасын біреу көз алдында өлтірген, және де балалар үйінде оны зорлаған екен. Содан соң шал бір кемеде аспаз болып жұмыс жасағанын айтты. Күндердің бір күні оның кемесі Камчаткаға жақын бір жерде суға батып кетеді. Ол апаттан жалғыз өзі аман қалады. Салқын суда кругпен жүзіп жүргенде оны бір морж құтқарып алыпты. Морж оны өз аралына әкеліп тамағымен бөлісіп жылытқан екен. Шалды тыңдап отырған Уоллес ұйықтап қалайын деп әрең отыр. Сөйтсе шайға ұйықтататын дәрі қосылған екен. Уоллес шайға дәрі қосылғанын біліп қойды, бірақ та бәрі кеш. Ол сөйлеп тұрғанда есінен танып құлайды. Уоллес мүгедек арбасында оянады. Оның аяғы көрпемен жабылған. Шалда жақын жерде жүр екен. Ол келе салып: кеше сені улы өрмекші шағып алыпты. Мен дәрігерлерді шақырдым. Олар келгенше сенің аяғыңдағы у ісіп кетіпті. У денеңе тарамас үшін олар сенің аяғыңды кесіп тастады дейді. Уоллес мұны біліп шок болды. Ол шалдың айтқанына сенбей, жақындарына соқпақ болып телефонын сұрайды. Бірақ та шал тағы өтірік айтып, ақыры телефонды бермей қояды. Тамақ ішіп отырып, Уоллес шалдың өздігімен жүре алатынын көреді. Шал мүгедек арбасына өзін өтірік бейшара қылып көрсету үшін отырған екен. Уоллес мені босат деп айқайлайды. Шал оны мүлдем тыңдамады. Бірде Уоллес үйде арбамен жүріп телефонының дыбысын естиді. Арғы жақта оған Элисон соғып жатыр екен. Қыз бірнеше күн үн-түнсіз жоғалып кеткен жігітін қатты алаңдады. Байғұс жігіт телефонға енді жете бергенде қыз трубканы қойып тастайды. Уоллес қайтадан соқты, бірақ қыз көтермеді. Содан соң сообщение жазып жібереді. Уоллес досы Теддиге соқты. Тедди көріп тұрса да телефонын көтермеді. Келесі күні Элисон телефонынан Уоллес жіберген сообщениені байқайды. Сообщениеде: Элисон, мені бір психопат шал үйінде ұстап отыр. Ол менің аяғымды кесіп тастады. Құтқарыңдар деп жазылған екен. Уоллес телефонмен көмек іздеп отырғанда шал келіп оны морждың сүйегімен басынан ұрып құлатады. Уоллес тағы да есінен танып қалады. Уоллес есін жиып екінші аяғының да жоқ екенін көреді. Доктор оның қолдарын денесіне тігіп тастаған екен, және де тістерін жұлып тілін кесіп тастапты. Енді ол жануарлар секілді тек айқайлай алады. Психопат доктор оны біртіндеп моржға айналдыра бастайды. Уоллес осындай күйге жетті. Доктор Уоллестен теңізде құтқарып қалған әлгі моржды жасап шығарғысы келген екен. Подвалда шай ішіп отырып айтқан әлгі аралға ұқсатып жасатыпты. Шал жігітке Бивен деп ат қойып морж қылып тәрбиелей бастайды. Психопат шал оны күштеп жүзгізіп үйретеді. Байғұс Уоллес суда жүзіп жүріп, маньяк шалдың қолынан өлген басқа да ондаған морж адамдардың мәйітін көріп шошиды.
Бұл уақытта Уоллестің досы мен қызы Канадада оны іздеп жүреді. Американдық полицейлер оларға көмектеспегесін жергілікті полицейлерге келіп көмек сұрайды. Олар Уоллес болған барға келеді және де прокатқа көлік алатын жерге де келіп сұрайды. Олардан ешқандай қуантарлық хабар болмады. Жігіт пен қыз Уоллесті өліп қалған шығар деп ойлайды. Уоллес өмірде көңілді, әзілқой жігіт болғандықтан канадалық полицей бұны Уоллестің бір әзілі шығар деп сенбейді. Полицей Тедди мен Элисонға жоғалған американдықтарды іздейтін бір детективтің номерін беріп, ары қарай ештеңе істей алмайтынын жеткізеді. Жігіт пен қыз детективпен жолығады. Сөйтсе, бұл детектив әлгі белгісіз маньякты көптен бері іздеп жүр екен. Детектив соның кесірінен әйелінен, жұмысынан, ұйқысынан айырылған екен. Соған қарамастан әлгі маньякты іздеуін тоқтатпапты. Аяғы жоқ, қолдары денесіне тігілген адамдардың өлі денесін көптеп кездестіріпті. Элисон мен Тедди оны Иисус деп ойлап енді кетейін деп жатқанда, детектив оларға бір күдікті адамым бар деп айтады. Детектив Уоллестің үлкен стаканмен сок ішкенді ұнататынын біліп, осы дүкенге келеді. Дүкендегі кассиршалар мұртты жігітті есте сақтап қалыпты. Неужели это же мистер Усач? Мистер Усач? Жолда келе жатып, олар Уоллестің суға батып кеткен көлігін көреді. Детектив күдікті адамның маньяк екеніне толықтай көзі жеткесін екеуіне қару беріп псих шалдың үйіне келеді. Бұл кезде шал Бивенмен бірге подвалда еді. Осы кезде шал Бивенге теңізде құтқарып қалған Морж туралы айтады. Ол әлгі құтқарушы Моржды қарны ашып жеп қойған екен. Жеп отырып, оны құтқарушылар кемемен келіп алып кетіпті. Шал осы істегені үшін өкінеді екен. Жестокий человек. Аздан соң Иисус шал Морждың костюмын киіп, Уоллеспен төбелесуді шешеді. Әлгі өлген адамдар төбелесте шалдан жеңілгендер екен. Олар төменде төбелесіп жатқанда, жоғарыда жүргендер олардың айқайлаған дауыстарын естиді. Олар подвалға түссе, Уоллес психопат шалды өлтіріп жатыр екен. Тедди мен Элисон шок болды. Уоллес кәдімгі адамнан есін жоғалтқан мылқау құбыжыққа айналып кетіпті. Детектив Бивенді атып өлтіргісі келді. Арада бір жыл уақыт өтті. Тедди мен Элисон бір зоопаркқа келеді. Элисонның қолында газетпен оралған бір нәрсе бар. Олар қоршаумен жабылған бір жерге келеді. Келсе, Морж жоқ. Элисон қағаздан балық шығарып үйшіктің жанына лақтырады және де Уоллес деп шақыра бастайды. Морж үңгірден шығып балықты жей бастайды. Қыз оны жақсы көретінін айтады, бірақ та мақұлыққа бәрібір. Достары кеткен соң Морж жылап жіберді. Осылайша фильм аяқталды. Егер де ұнаса лайк басып, комментке кино туралы ойыңызды жазып кетіңіз. Арнадан шығатын келесі видеоларды жіберіп алмас үшін тіркеліп қоңыраушаны басып қойыңыз. Сіздермен бірге болған мен Нурик. Келесі кездескенше.